Ассалаумағалейкум жігіттер. Баршаңызға қайырлы күн. Амансыздар ма? Суда тұр екен мал. Таңертеңгі сигнал анау жақтан келген, бірақ бір қарай қозғалған ғой. Атаман, ай, красавчик. Амансыздар ма жеге? Малжандарың заман ба? Мынау Бағырлай деген канал. Жылқының бәрі осы каналдың бойына жиналады. Канал лас. Лас болғанда енді осының ішінде тұрып жады, еді. Сондықтан жылқының ішіне құрт жиналады. Күздің уақытында егіп тұруға тура келеді. Жалпы енді қатты бір арқыра бақпағанмен азымыз ағыны бар канал. Өйткен анау жайықтан мотормен айдайды. Біздің ауылдың тұсы анау жақ болса, сол жерден келеді де бері қарай кетеді, сосын ары қарай кетеді. Мына Елтайдың көрші ауыл Елтайдың тұсында тағы жерден айдайды, сосын ар жағынан Көктоғай дейтін ауылдың тұсынан айдайды. Осы жағалай жайықпен параллельно жатқан канал. Қырдағы шаруашылықтардың мал жанына су ішіп отырған каналы. Бөгелектеп осы суға келіп тұрады. Суда жатады. Ертең кішкене бір несін еткенше. Бүгін күн ыссы бізде. Қатты бір ысып кетпегенмен, бірақ бір ысылық бар. Су жағасы осындай. Мал жан аман өсіп жатыр. Сіздерде қалай достар, мал жандарың заман ба? Ке, машинка. Старт, молодец, ай, красавчик. Жидек. Жидек. Каналдың жағасының бәрі мыңғырған малға толады. Анау ар жағында көріп тұрсыздар ма? Ол жерде де көп жылқы жатыр. Анау қой ар жағында жайылып жүрген. Көрші ауылдың қой кезегі, бер жағында қарайып тұрғандар жылқы. Жидек деген құлын мынау. Аналық құлын, атын жидек деп қойдық. Бұйырсын. Бұйырсын деп жатырық. Құдай тағала мал жанымыздың берекесін берсін. Өссін, өнсін. Ағайын туманың, жанұямыздың ризық несібесі деп, ел жұрттың несібесі деп өсіріп жатырған жайымыз бар.
Құдай қаласа білім жолында жұмсасақ, спорт жолында жұмсасақ, ауылымыздың спортының көтерілуі жолында жұмсасақ, мал жанды. Соның өзі бір артымызда қалған із болатын сияқты. Біреу, екеу, үшеу, төртеу. Үшеу, төртеу, бесеу, алтау, жетеу, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ар жағында 14 бас 4 құлын дұрыс қой. 16 бас болып жүрген. Бір ағам биесі туғаннан кейін өзінің тайымен биесін алып кетті. Тайымен биесін алып кетті. Бөліп қалғаны осы болды. Осындай жағдай, достар. Мотылек әлі тумаған екен. Құдай қаласа туар деп жатырмыз. Старт, красавчик, старт. Құрттап атырған, жырттап атырған мал көрінбейді. Кел. Старт, красавчик, старт. Машалла. Осындай тірлік жігіттер. Жігіттер, видео ұнаса, канал жазылушылары, канал қонақтары, бұл Атакәсіп Қазақ каналын 80%, 90%-ке жуығы каналды жазылмастан көреді екен. Шамаларыңыз келгенше каналдың өсуіне, әрмен қарай дамуына атсалысып, каналға тіркеліп, лайк басып, комментарий қалдыра отырыңыздар. Шамаларыңыз келгенше үлкен көбір көмектеріңіз болады. Менің бұл канал жүргізгеніме 2 жылдай уақыт болды. 2 жылдың ішінде 2000-ға әлі подписчик, жазылушылардың саны жеткен жоқ. Мүмкін мен бір нелерін дұрыс жасамай отырған болармын. Жалпы негізі YouTube курс сататын адамдардың курсын сатып алып, сол бойынша жасаған дұрыс екен. Бірақ мен оған әлі бір қатты аса бір мән бере қойған жоқпын. Сол бойынша жасайым деп бұйырса көрерміз, Құдай қаласа. Шамаларыңыз келсе, каналға тіркеліп, лайк басып, комментарий қалдыра кетіңіздер. Сіздердің тараптарыңыздан каналдың өсуіне қосқан үлестеріңіз болсын. Үлкен рахмет баршаңызға. Сіздерге деген құрметпен Атакәсіп Қазақ YouTube арнасы. Оның жүргізушісі мен Ринат Сағдатұлы. Баршаңызға ассалаумағалейкум. Істеріңіз оң болсын, мал жан аман болсын.